Аймақта денсаулық сақтау саласын дамытуға бағытталған мемлекеттік бағдарламалар мен кешенді жобалар жүзеге асырылуда. Әр өңірде медицина мекемелері қайта жабдықталып, қызмет қолжетімділігі артып келеді. Облыстық денсаулық сақтау басқармасының басшысы Ермек Омарбеков өткен жылды қорытындылап, ағымдағы жылға арналған жоспарлары мен мемлекеттік және салалық бағдарламалардың іске асырылуы туралы онлайн баспасөз конференциясында айтты. Медициналық көмектің сапасы мен қолжетімділігін арттыру қоғамдағы маңызды міндеттердің бірі. Бұл ретте елімізде азаматтардың денсаулығын қорғауға баса назар аударылуда. Әсіресе қазіргі пандемия жағдайында бұл өте өзекті болып отыр. Ермек Омарбековтың атап өткендей, өткен жылы ауылдық жерлердегі медицина мен ауыл тұрғындарына мамандандырылған дәрігерлік көмектің қолжетімділігін арттыру бойынша маңызды қадамдар жасалды. 2020 жылы ауылдық жерлерде мекемелер ангиографтармен жабдықталып, кардиохирургиялық орталықтардың мамандары оқыту курстарынан өтті. Сонымен қатар аудандардағы үш деңгейлі перзентхана мен Алтай және Аягөз қалаларындағы травматология бөлімі қайта жаңғыртылды. Бұл 300 мыңнан астам ауыл тұрғындарына мамандандырылған және жоғары медициналық көмек көрсетуге мүмкіндік берді. Шалғайдағы медициналық орталықтардың тұрғындарына медициналық көмектің қолжетімділігін арттыру үшін қосымша 10 жылжымалы мобильді кешен сатып алынды. Бұл барлық аудандық аурухана ларды көліктегі медицина қызметімен қамтамасыз етуге жағдай туғызды. Облыста соңғы жылдары медициналық мамандарды оқытудың үш деңгейлі бағдарламасы жүзеге асырылуда. Оның аясында дәрігерлер республикалық және шетелдік клиникаларда тәжірибесін шыңдайды. Өткен жылы пандемияға байланысты тек 5 маман әлемнің жетекші медициналық орталықтарында біліктілігін арттыруға мүмкіндік алған. Биыл 20-ден астам дәрігер тәжірибесін жетілдірмек. Басқарма басшысы облыста балалар денсаулығын қамтамасыз ету мақсатында ана мен бала орталығы жанынан заманауи оңалту мекемесі ашылғанын атап өтті. Сонымен қатар өткен жылы мамандандырылған автокөлік базасы жаңартылған. 216 автомашин скорой помощи были закуплены. Медициналық ұйымдарға 216 жедел жәрдем көлігі сатып алынды. Ең алдымен Семей мен Өскемен қалаларындағы жедел жәрдем станциясы жаңартылды. Сонымен қатар облыстың пульмонологиялық қызметін дамытуға да жағдай жасалды. Бұрынғы жедел жәрдем ауруханасының ғимаратындағы пульмонология орталығы күрделі жөндеуден өтіп, қайта жабдықталып 150 төсек орын қойылды. Ағымдағы эпидемиологиялық жағдайды ескере отырып, қажет болған жағдайда COVID-19 пациенттерін қабылдай алады. Денсаулық сақтау жүйесінің тиімділігін арттырудың 2021-2025 жылдарға арналған кешенді бағдарламасын жүзеге асыру шеңберінде ағымдағы жылы ауылдық елді мекендерде босандыру қызметін ұйымдастыру деңгейін арттыру жоспарлануда. Бұл облыстың 6 аудандағы медициналық мекемелерде жүзеге асырылады. Жыл соңында Семейдегі радиологиялық орталық жұмысын бастайды деп күтілуде. Сондай-ақ Өскемен қаласында гематологиялық орталықтың құрылысы қолға алынды. Осы бағыттағы шаралардың барлығы тұрғындардың денсаулығын қамтамасыз етіп, медициналық қызметтің сапасы мен қолжетімділігін арттыруға бағытталып отыр. Бердібек Қарымбай, Семей телеарнасы.